Қорғаныс министрлігінің жанынан құрылған ақпараттық насихат тобы жас сарбаздармен кездесіп, елбасы жолдауындағы жеті басымдықты жан-жақты түсіндірді. Елбасы жолдауында жастарды отансүйгіштікке тәрбиелеп, оларға бағыт-бағдар беру қажеттігі айтылған. Себебі ел болашағы жастардың қолында, деді жиында сөз алған баштап бастығының орынбасары Мұхамеджан Таласбаев. Өткен жылы Қазақстан халқы ассамблеясының 20-шы сессиясында елбасы әскери техникалық мектептер жанынан әскери патриоттық орталықтар ашуды тапсырған болатын. Алғашқы орталық 6 ақпанда Алматыда ашылса, екіншісі Қарағандыда жұмыс істей бастады. Енді қорғаныс министрлігі мен Қарағанды облысы әкімдігі арасында өзара ынтымақтастық жөніндегі екі жақты меморандумға қол қойылмақ. Сондай-ақ көрме ұйымдастырылып, ақпараттық насихат тобы металлургтермен және әскери патриоттық клуб мүшелерімен кездеспек. Әрқашанда біздің есімізде болу керек, осы ата-бабамыздан қалған кең байтақ жерді 9-ші орындамыз мінекей жер шарында, сол елге осы жастар ие болады. 2050 жылғы жастардың бұл болашағы ғой. Осы жастар үшін еліміз өркендесін деп, сол 30 мемлекеттің арасында боламыз деп сол жұмыстарды жүргізіп атқандарымыз.